Құрметті оқушылар, Біржан ұлттық батарейкадан 2 35-те жалғанған мына маркердің ішіне орналастырдым. Мынау қызылы плюс, мына қарасы минус деп қарастырамыз. Енді балалар, біз осы жерден мына диодты лампаның жұмыс істеу қызметін тексеріп көрейік. Плюсын апарып міне кіресін жағына қарай қосайық, минусын қосайық. Біздің диодты лампамыз жұмыс істеп екеуі де. Енді қарайық, біз осының полюстарын ауыстырайық. Иә, минусын былай, плюсын былай ауыстырайық та енді қосып көрейік балалар. Енді қосатын болсақ, біздің жаңа лампамыз жанбайды. Міне, сондықтан біз бұл диодты лампа токты бір бағытта ғана өткізеді. Және мына біз электр желісіндегі бұның сызбасын жақсы білуіміз керек. Егер мынандай сызба тұратын болса, бізде ол диод орналасқан деген сөз. Токты бір бағытта өткізеді.